Махамбет Өтемісұлы 21-ші ғасырда өмір сүрсе, кейпі қандай болмақ? Шындықты жаны сүйетін алаш арысының тағдыры қалай өрбейтін еді? Бұл сауалдарға бас қойылым арқылы жауап беретін болам. Сәлем саған туған ел. Осындай атаумен Астанадағы Конгресс холда ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған концерт өтті. Шара жайлы бірер сәттерден соң. Қостанай облысында үлкен ел үлкен отбасы республикалық акциясының аясында барлық этномәдени орталықтардың мәдениет күндері жалғасуда. Бүгін қандай ұлттың мәдениеті күні өтті? Оны сәлден кейін білетін боламыз. Астанада америкалық әнші Фрэнк Синатраны еске алу кеші өтті. Елдің өткені мен бүгіні тоғысқан шығарманы бірге тамашалайық. Шындықты шырылдата айтып, әділдікті көксеген Бахадыр Батыр, ақын Махамбеттің қайсарлығы, жігерлігіне қарап өскелең ұрпақ бой түзейді. Баба рухына тәу етіп, өмір жолын зерделеуге ынтыған. Қойылым желісі бойынша әйгілі антрополог ғұмырын Махамбеттің бас сүйегін зерттеп, қалыпқа келтіруге арнайды. Тынымсыз еңбегінің арқасында жұмысы нәтижелі аяқтайды. Алайда елдегі мәдени мекемелер Батырдың бас сүйегін алудан бас тартып, қолды етеді. Атай көрме. Әдебиет пен өнерге бастың қандай қатысы бар? Тарихи маңыздылығы жоғары жәдігерге тектіліктің дәлелі болған Батырдың ұрпақтары іздеу жариялайды. Тіпті тапқан адамға қомақты қаржыны ұсынбақ болады. Дәл осы сәтте бас сүйекке немқұрайлы қарағандар ұлт құндылығынан қаржыны үстем қойып, аш көздікке боялдырады. Олардың теріс пиғылдары жүзеге аспайды. Теңгесіз мұра табылып, жер қойнауына тапсырылады. Бұл тек қана Махамбеттің басын ғана көрсетіп қоймайды, бұл жерде үлкен астарлы терең жатқан шығарма, шығарманың өзі монументалды үлкен болды. Қойылым қос кезеңді қамтыда 19-шы ғасырдағы ұлт көсемі мен Баймағамбеттің қақтығысы, әділдік, еркіндік үшін күресі тамаша келтіріле келе қазіргі күнмен астасады. Яғни елдеп емірген ұлт жанашырлары Махамбет пен Исатайдың дәл осы қоғамда өмір сүргендегі әрекеті көрсетіледі. Махамбеттің жалынды жырлары келген көрерменнің жігерін қамшылап, намысын көтеріп, тексіздіктен бой тасалауға үндеді. Осылайша күнгейліктердің патриоттық сезімдері еселеніп, елді, жерді қастерлеп, батыр бабалардың даңғыл жолынан жаңылмауды санаға сіңіре тарқасты. Бас шығармасы 2003 жылы белгілі драматург Рахымжан Отарбаевтың қаламынан туындаған. Қойылымды сахналаған режиссер Қуандық Қасымов. Рухты көтеріп, жанды тебірентетін шығарманы халыққа ұсынбаққа 30-ға жуық әртіс тер төкті. Таңшолпан Шамбай, мәдениетке саяхат, Шымкенттен. Апырмай туған жерай теңесер кім, сен болмасаң бұл жерге келмеседім. Кіндігімді байлаған қазағымай сен болмасаң бұл маңды көрмеседім деп Мұқағали атамыз жырына қосқан туған жер тақырбын филармония ұжымы да әндеріне қосты. Кеште орындалатын әндер мен күйлер туған жерге деген сүйіспеншіліктен туған туындылар. Туған жердің өзен көліне дейін біз үшін баға жетпес қазына дейді шара қатысушысы, халықаралық Ұлы Дала телерадио фестивалінің жеңімпазы Зүлфия Баймырза. Әр концерт сайын бізде қобалжу болады, дайындық болады, әрқашан дайындаламыз. Бүгінгі орындайтын әнім жақсы орындалатын шығар деп ойлаймын, ала жасы себебі Ғарифұлла Құрманғалиевтің «Сәлем» деген әні, «Сәлем Қазақстан» деген әні. Тіліміз бен ділімізді, әдебиетіміз бен мәдениетімізді көзіміздің қарашығындай сақтап, ұрпақтан ұрпаққа жалғастыра беру басты парызымыз деген Данияр Мұқан ел қадірін жат елде жүргенде жақсы түсінесің дейді. Шетелде жүргенде туған жерін ыстық екенін адам сезінеді, әнші адам. Сондықтан да осы концертті осы 25 жылдыққа арнап отырмыз. Филармония осы 25 жылдыққа арналған концерттерін осы бастамасы деп ойлаймын. Тәуелсіздігіміздің ақтаңы осыдан 25 жыл бұрын көкжиектен күліп атты. Егемендігімізді бүкіл елге мойындата білдік. Еркіндіктің арқасында бабаларымыздан қалған асыл мұрамыз, ұлттық өнерімізді, ғажайып мәдениетімізді жаңғыртып келеміз дейді филармония әншісі. Бұл жерде енді сол өзі концерттің аты айтып тұрғандай ақ, бұл жерде сол біздің тәуелсіздігімізге жаңағы 25 жыл болып жатқан тәуелсіздігіміздің құрметіне, сонымен бірге деген елге, туған жерге деген сондай бір патриоттық әндер, шығармалар сондай орындалады.
Қазақ досын ардақтап, дұшпанын табанына салып, таптай білген өр рух толды. Қасырлар сыннан сүрінбей өтіп, туған жердің келі топырағын жат қолына бермей, ел жер үшін от кешіп, бүгінгі жарқын күнге жеттік. Еліне деген сүйіспеншілігін шығармасына арқау етпеген ақын, жазушы кем деген. Бүгін филармония ұжымы сол шығармашылық иелерінің туған жер тақырыбында толғаған таңдаулы туындыларын ұсынды. Туған жердің түтіні естік, еліші өнер кенші деп, халқымыз ел мерейін қашанда асыра білген филармония ұжымы, еліміздің әрбір күні шаттыққа толы болсын деп, елордалықтармен қимай қоштасты. Сағыныш Назар, Мәдениетке саяхат, Астанадан. Бірлік Әзірбайжан этномәдени бірлестігінің тартуы. Биді қоялық. Қостанай өңіріне шешен еңгуш өкілдері қашан қалай келгені қызықтыратын болар. Сонау сталиндік режимнің салқыны айдап келген болатын. Тұрпаты ұқсамайды. Тұрмысы бізге жақын. Үлкенді сыйлау, жолын кеспеу, аруанаға құрметпен қарау деген секілді қатқан қағида бұларда да бар. Ассамблея народов Қазақстана дейміз ғой. Сол бәрі отыр бірде кездесе бәрі біз біздің президент жолдан қолдап сөзбі жүреміз. Қазақ халқы адам оларға да рахмет айтамыз. Сөйтіп ынтымақ болсын, бейбітшілік болсын. Классикалық күрестен әлем кубогының төрт дүркін иегері Бесолт Османұлы Шымкент өңірінің тумасы. Қостанайдағы аталастарының мәдениеті күніне арнайы келген. Жергілікті тау халқының өкілдері қазақтармен тонның ішкі бауындай араласып кеткен. Бір сағаттан асараспа шамада ұйымдастырушылар отанымыздың ортақ құндылықтарын ұлттық өнерменен өрнектеді. Жастар жағы өздеріне жанды, мәңгі тақырып махаббатты қалдырсын ба? Бәрі жарасымды. Алдыңғы буын өскелең ұрпақтан миятты. Атадан ұл туса игі, ата жолын қуса игі деушеді ғой. Шарада аңғарғанымыз сол. Вайнақ сөзі тау халқының тілінен тәржімалағанда біздің ел біздің халық дегенді білдіреді екен. Ал бүгінгі шаралардың негізгі мақсаты мәдениет арқылы, би арқылы, ән арқылы еліміздің негізгі бағыты, саясаты бірлікті насихаттау. Нұрғанат Нүсіпхан, Мәдениетке саяхат, Қостанай. Музыка әлемінде аңызға айналған Фрэнк Синатра ұмыт болған жоқ. Музыканты еске алу кештері жиі өтеді. Бүгін Қазақ ұлттық өнер университетінің сахнасында өтетін кешке келушілердің қатары қалың. Америкалық әншінің қазақстандық тыңдармандары кешті көруге асық. Өнер университетінің студенттері кешке ерекше дайындалыпты. Америкалық әншінің 100 жылдық ғұмырына шолу жасап, 100 секундтық бейнеролик әзірлеген. Бұдан басқа концерттің басты өзгешеліктері де жетерлік. Ерекшелігі бұл концерттің бұл көрермендерді 50-60 жылдарға қайтып алып келді. Сол стильдегі, сол америкалық стильдегі, сол американский гангстерлерді, именно сол джазовый стильдерді сол жақ алып келді. Оркестр құрамында 50 адам. Өнерлі жастар 60 күн бойы дайындықтарын пысықтаған. Концертте халыққа кеңінен танылған шығармалар шырқалды. Синатраның әр әнін кешке келген халық ұйып тыңдады. Бұл жоба өткен жылы да болған. Ақпан айында біз бұл бағдарламаны көрермендер назарына ұсынған болатынбыз. Бұл кешті өткізудің идеясын студентіміз Мұхаммед Мұса ұсынған болатын. Міне бүгінгі бағдарлама жаңаша, көрермендеріміз де басқа. Сондықтан жаңа кешті тамашалаушылар ерекше әсер алады деген сеніміміз мол. Джаз жанрында қайталанбас із қалдырған музыканттың әндерін аға буында жатқа білет. Кешке Македонияның төтенше және өкілетті елшісі шақыртылған. Келген қонақтан кәде сұралды. Илья Псалтиров болса, әннен шашу шашты. Өнер университетімен бірлесіп атқаратын жұмыстар жетерлік. Македониялық әртістермен тәжірибе алмасамыз. Концерттік бағдарламалар ұсынамыз. Мен бұған дейін ән айтқамын. Соңғы рет сахнаға 1999 жылы шықтым. Одан бері 17 жыл өтіп кетіпті. Пианино мен гитарада ән салған қатты ұнайды. Ән айту менің хоббиім. 80 жылдық өмір мәнді ерекше есте қаларлықтай. Өмірінің соңына дейін өнерден қол үзбеген музыкант. Нотаны білген жоқ, бірақ өз ісінің нағыз шебері атанды. Мәдениет саласында өнегелі із қалдырған Синатраны жастар үлгі тұтады, соған талпынады. Фрэнк Синатраның 10-нан астам альбомы жарық көрген. Тыңдармандары оның әндері арқылы ағылшын тілін меңгерді. Миллиондаған сұлулардың кумиріне айналған әнші бір рет Оскар сыйлығын да алған. Әрине, мюзикл үшін емес, актерлық шеберлігі үшін. Сондай-ақ 9 рет Грэмми премиясының иегері атанған. Камила Мәулен, Мәдениетке саяхат, Астана.